Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жай бөлшектерді қосу және азайту. Бүгінгі сабақта сіз бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қосу және азайтуды үйренесіз. Бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қосуды қайталайық. Ереже: бөлімдері әртүрлі бөлшектерді қосу үшін бірінші, бөлшектерді ең кіші ортақ бөлімге келтіру керек. Екінші, бөлімдері бірдей бөлшектерді қосу қажет. Мысал қарастырайық. 10-дан 3 пен 9-дан 5-тің қосындысы. Бірден бөлімдеріне қараймыз. Балар, бұл жерде біз айтқан болатынбыз, егер екі сан өзара жайсан болса, яғни екеуінің де ең үлкен ортақ бөлгіші бірге тең болса, онда екеуіне ең кіші ортақ бөлімді табу үшін екеуін көбейте саламыз. Біздің жағдайда 10 мен 9-дың ең үлкен ортақ бөлгіші бірге тең. Демек, екеуі өзара жайсандар. Олай болса, ортақ бөлім бізде екеуінің көбейтінісі болады. Яғни 90. Сонда балалар, біз 99 көбейткіш берген кезде 90-ды 10-ға бөлеміз, яғни 9-дан береміз. 90-ды ойша 9-ға бөлсек, 10-дан береміз. Жақсы. Ортақ бөлімінеке 90 болды. 3 пен 9-дың көбейтінісі 27. Қосу 5 пен 10-дың көбейтінісі 50. Жауабын жазып қояйық. 90-нан 77. Бірден тексеріп аламыз. 90 мен 77 бір санға қысқарама. Қысқармайды. Демек, осы күйінде қалады. Келесі, бөлімдері әртүрлі бөлшектерді азайтуды қайталайық. Ереже: бөлімдері әртүрлі бөлшектерді азайту үшін бірінші, бөлшектерді ең кіші ортақ бөлімге келтіру керек. Екінші, бөлімдері бірдей бөлшектерді азайту қажет. Мысал қарастырайық. 15-тен 11 мен 8-ден 3-тің айырмасы. Бірден бөлімдеріне қараймыз. 15 пен 8. Бұл жерде балалар, бірден байқаймыз, 15 пен 8 өзара жайсандар. Себебі, екеуінің ең үлкен ортақ бөлгіші бірге тең. Тексеріп көрейікші, екеуі де 2-ге бөлінбейді, екеуі де 3-ке бөлінбейді. Және тағы сол сияқты. Демек, балалар, бізде бөлімдерінде өзара жайсандар тұрса, онда оларды ең кіші ортақ бөлімге келтіру үшін екеуін көбейте саламыз. Сонда, балалар, бұндай жағдайда, мінекей, 8-ді 15-тен 11-ге беріп, ал 15-ті 8-ден 3-ке 99 көбейткіш ретінде беруге болады. Бұл сіздерге айтылған оңай әдістің бірі. Жақсы, сонда жаңа айттық, ортақ бөлім 15 пен 8-дің көбейтінісі болады. Ол 120. Енді алымына сәйкес сандарды көбейтіп жазайық. 11 мен 8-дің көбейтінісі 88. Азайту 3 пен 15-дің көбейтінісі 45. Жауабын жазайық. 120-дан 43. Бірден тексереміз, алымы да бөлімі де бір санға қысқарама. Қысқармайды. Демек, осы күйінде қалады. Ал енді балалар, тапсырмаға кезек берейік. Бөлшектің негізгі қасиетін пайдаланып, аның мәнін табыңыз. Еске түсірейік. Бөлшектің негізгі қасиеті дегеніміз, алымын да бөлімінде бірдей санға көбейтсек, немесе бөлсек, бөлшек ешқандай өзгермейді. Соны қолданайық. Мысалы, алымынан бастайық. Мінекей, 4-тен берсек, 3-ті 4-ке көбейтемін, 12 шығады. Дәл сол сияқты балалар, мына 4-ті 7-ге көбейткен кезде де, мына бөлшектің бөліміне тең болу керек. Олай болса, солай жазайық. Мінекей, балалар, 3 пен 4-тің көбейтінісі 12, яғни алымындағы, дәл сол амалды мен бөліміне де орындауым керек. Мінекей, қараңыздар, 4 пен 7-нің көбейтінісі 7 мен а мен 2-нің қосындысының көбейтінісіне тең болып тұр. Жақсы, олай болса, осындай бір қарапайым теңдеуді шешуіміз керек. Қараңыздар, ыңғайлы болу үшін мен екі жақты орнымен ауыстырамын. Яғни, 7 мен а мен 2-нің қосындысының көбейтінісі тең болады 7 мен 4-тің көбейтінісіне. Жақсы, олай болса, сол жағын өзін қалдырып, оң жағын
мәнін жазайын. 28-ге тең. Енді осы теңдеуімді әрі қарай шығарамын. Қараңыздар бұлар. Қандай ереже бар еді? Мінекей 7 мен жақшаның арасында жасырын көбейту тұр. Иә? Сондықтан ереже бойынша мына жақшаның ішіндегі белгісізді табу үшін мен өрнектің мәнін, яғни 28-ді 7-ге бөлемін. Мінекей, жазып қойдым. Сонда сол жағын өзін жазып қоямыз, ал оң жағына қараймыз. 28-ді 7-ге бөлсем 4 шығады. Иә? Менде қарапайым теңдеу болды. А мен 2-нің қосындысы 4-ке тең. Әрі қарай ереже бойынша аны табу үшін мен істеймін. 4-тен 2-ні азайтамын. Сонда жауабы А 2-ге тең. Тапсырма орындалды. Тапсырмамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Екінші. Мінекей балалар, бізде екі бөлшектің бір-біріне теңдігі берілген. Бұнда да бөлшектің негізгі қасиетін пайдаланып, аны табу керек. А бізде белгісіз сан. Иә? Кеттік. Олай болса, бөліміне қарайықшы. 6-ны 2-ге көбейтсем 30 болады. Әрине 5-ке. Демек, бұл жерде толықтауыш көбейткіш 5 болып тұр. Олай болса жазайық. Мінекей, бөлімін айттық, 6 мен 5-тің көбейтінісі 30-ға тең болса, дәл осы амалды алымымен де орындауымыз керек. Орындайық. Мінекей балалар, 5 пен 5-тің көбейтінісі жазып қоямыз. Ол нешеге тең болады? 5 пен А мен 18-дің айырмасының көбейтінісіне тең болып тұр. Жақсы. Алдыңғы есептегідей оңай болу үшін екі жағын орнына ауыстырып жазайық. Иә? Сонда сол жағы өзі тұра береді, ал оң жағындағы өрнектің мәнін табамыз. 5 пен 5-тің көбейтінісі 25-ке тең. Теңдеуімізді жалғастырамыз. Ереже бойынша балалар, мына жақшаның ішінде тұрған белгісізді табу үшін 25-ті мына жақшаның алдында тұрған 5-ке бөлемін. Мінекей, мына түрдегідей өрнегіміз шығады. Сол жағы өзі жазылады да, 25 пен 5-тің бөлінісі міне 5 деп мәні жазылады. Әрі қарай аны табу үшін мына өрнегіміздің мәніне азайтқышты қосамыз. Сонда анышыға тең болады. А 23-ке тең. Тапсырма орындалды. Аны таптық. Ал енді балалар, сабағымыздың ең қызықты бөлігіне жеттік деп айтсақ болады. Ойын ойнайық. Яғни балалар, ойынның ережесін бірден таныстырып кетейін. Біз қазір сіздермен 3 есеп шығарамыз. Және 3 есепті сәтті аяқтаған кезде бізге бір толық суретіміздің 3 бөлігі кезек-кезек ашылып отырады. Және 3 есепті жақсы шығаратын болсақ, ең соңында біз сол суретімізді толық құрастырамыз. Ендеше бастайық. Бірінші, мына экрандағы 3 бөлшектің, мінекей, 2-ден 1 мен 5-ден 2-нің қосындысы мен 10-нан 3-тің айырмасы берілген. Бірден бөлімдеріне қарайтын болсақ, мінекей 2-ден 1-ге 5-тен беремін. 5-ден 2-ге 2-ден беремін. 10-нан 3-ке 1-ден беремін. Сонда болар, бізде ортақ бөлімі 10-ға тең болады. Енді сәйкесінше алымындағы сандарды көбейтіп жазайық. Мінекей, 5 қосу 4 азайту 3. Сонда жауабы 10-нан 6 болады. Бірден балалар, назар аударамыз. 10-нан 6 2-ге қысқарады. Қысқартып жазайық. Жауабы 5-тен 3. Жақсы балалар, бірінші есепті сәтті аяқтадық. Демек суретіміздің бір бөлігі бізге ашылады. Жақсы. Ойынымызды жалғастырамыз. Екінші есеп 1 мен 17-ден 12-нің айырмасы. Балалар, бұл жерде бізде 1 дегеніміз натурал сан болып тұр. Осы натурал саннан жай бөлшекті азайтуым керек. Еске түсіреміз балалар, 1-ді басқаша қалай жазуға болады? Айталық, 1-ді 17-ден 17 деп жазуға болады. Себебі біз білеміз ғой, 17 мен 17-нің бөлінісі 1-ге тең. Ал неге мен нақты 17-ні таңдадым? Мысалы, 15-ден 15, 30-дан 30 деген сияқты таңдауға болады. Себебі менің бөлшегімнің бөлімі 17-ге тең. Сондықтан мен 17-ні таңдасам, бөлімдері бірдей болады да, жұмыс істеу әлдеқайда оңай болады. Жақсы, бөлімдері бірдей болды. Олай болса, бөлімі сол қалпында қалады. 17-ден 12-ні алсам, 5 шығады. Жауабы 17-ден 5. Бірден қарайық балалар. Бұл бөлшек қысқара ма?
қысқармайды, иә? Сондықтан осы күйінде қалады. Жақсы, екінші есеп сәтті аяқталды. Демек, біздің мақсатымыздағы суреттің екінші бөлігі бізге ашылады. Жақсы. Ал енді соңғы есебіміз, одан кейін біздің суретіміз толық ашылады. Неке балар бізде экранда есеп берілген, бірден бөлшектеріміздің бөліміне назар аударайық. 12, 6 және 18. Біз айттық қой, ортақ бөлім табу үшін үлкеніне қараймыз, яғни 18, және тексереміз. 18-дің өзі 12-ге де, 6-ға да, өзіне де ең кіші ортақ еселік бола ала ма? Болмайды. Себебі 18 6-ға бөлінеді, бірақ 12-ге бөлінбейді. Ондай жағдайда біз не істейтін едік? 18-ді 2 еселейміз. 36. Тағы тексерейік. 36 12-ге бөліне ме? Бөлінеді. 6-ға бөліне ме? Бөлінеді. 18-ге бөліне ме? Бөлінеді. Демек, біздің ең кіші ортақ бөліміз 36-ға тең болады екен. Енді әр қайсына толықтауыш көбейткіш берейік. Ол үшін 36-ны ойша 12-ге бөлемін, 3 болады, иә? Демек, 3-тен беремін. Енді 36-ны 6-ға бөлсем, 6 болады. Яғни 6-тан 1-ге 6-тан береміз, толықтауыш көбейткіш. Келесі 36-ны ойша 18-ге бөлсек, 2 болады. Демек, толықтауыш көбейткіш 2-ге тең. Жақсы. Мінекей ортақ бөліміз 36 болды. Бөліміндегі 36-ны көріп тұрмыз. Ал алымдағы сандарды сәйкесінше көбейтіп жазайық. 5 пен 3-тің көбейтіндісі 15, азайту, 1 мен 6-ның көбейтіндісі 6, одан кейін қосу, 7 мен 2-ның көбейтіндісі 14. Таңбаларға мұқият болыңыздар. Жауабын жазайық. 36-дан 23. Бірден назар аударамыз. 36 мен 23 бір санға қысқармайды. Себебі алымындағы 23-тің өзі жай сан болып тұр. Жақсы. Сонымен балалар, біз суретіміздің үшінші бөлігін таптық. Енді сіздерге бәрі белгілі болды деп ойлаймын. Сонымен балалар, біз жинаған суретіміздің үш бөлігінде қоссақ, Абай атамыздың портреті шығады екен. Естеріңізде болса, биыл 2020 жылы Абай атамыздың туғанына 175 жыл. Енді біраз математикалық ақпарат беретін болсақ, қазір 2020 жыл және биыл Абай атамызға 175 жыл болса, онда 2020-дан 175-ті азайтсақ, 1845 шығады. Яғни, Абай атамыздың туған жылы. Осымен балалар, бүгінгі сабағымызда біз бөлімдері әртүрлі болатын бөлшектерді қосуды және азайтуды қарастырдық.